бес жұлдызды студия. 30 сарапшы, 5 жұлдызды тәлімгер, 5 талапкер, бір ғана жеңімпаз. Гранд финал тікелей эфирде өтеді. Бұл мега жоба 5 жұлдыз. Хабар арнасының көрермендері, бұл еш елде, еш жерде жоқ. Тек қана сіз бен бізде бар бірегей жоба. Еліміздің 5 жарық жұлдызы жұлдыз болуға лайықты 5 үміткерді таныстырады, ал олардың өнерін 30 сарапшы дауысқа салады. Шоу 2 кезеңнен тұрады. Біріншісінде қатысушылар өз тәлімгермен дуэт айтады, ал екінші кезеңде өзі жеке өнер көрсетеді. Және бағдарламамыздың бас сарапшысы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Дарын мемлекеттік сыйлығының иегері, әнші, продюсер, тележүргізуші, шоудың бас сарапшысы Сәкен Майғазиев! Кеш жарық, қымбатты көрермен! Бүгін өнер әлемінің аспанында тағы бір жарық жұлдыз жаңғалы тұр. Ал шын талантты анықтауда еліміздің түкпір-түкпірінен келген менің әріптестерім 30 сарапшы маған көмектесетін болады. Ендеше бүгінгі шоу естен кетпес сәттерге толы болсын деген келеді. Баршаңызға сәттілік тілеймін. Тамаша, құрметті сарапшылар, қош келдіңіздер, көргенімізге қуаныштымыз. Бірден ескертіп айтайық, дауыс беру ән айту барысында жүзеге асырылады. Ән айтып болған кезде дауыс беру тоқтатылады. Түсінікті шығар деп ойлаймын. Ендеше біз бастаймыз! Сіздердің қошеметтеріңізбен біздің 5 жұлдызымызды сахна төріне шақыруға рұқсат етіңіздер. Абай Беги! Дана Кентай! Нұрлан Еспанов! Айша Байбосынова! Асқар Жүністегов! Тамаша, не деген, қарасаң көзің тоятын адамдардың барлығын сахнада бір кезеңде көргенде қуаныштымыз. Қош келдіңіздер, құрметті ағалар, құрметті қыздар. Үміткерлеріңіз, үміттеріңізді ақтасын дейміз. Жалпы көңіл күйлеріңіз қалай, уайымдап тұрсыздар ма? Несін уайымдаймыз? Сәкен танимыз, барлығын танимыз. Жалпы енді бұл айтып кетейін, негізі мен уайымдап отқам жоқ, жалпы мен қуанам. Негізі мен ана жақта отыратын адамым ғой. Негізі Нұрлан менің орнымда отырып жүргізу керек еді негізі. Рахаттанып отырмын. Сәкеннің қасында отыратын адамым ғой негізі мен. Мына жақтан шығып кеттім де білмей қалдым мен. Қуаныштымын барлығыңызды көргеніме. Тамаша, асқараға қалайсыз, жақсысыз ба? Жақсы шүкір, рахмет. Не жаңалық болып жатыр аға? Жаңалық жоқ. Осындамыз бүгін 5 жұлдызғамыз. Бүгін үміткеріңіз бұйырса, үмітіңізді ақтасын. Қыздар, қош келдіңіздер. Рахмет, қош көрдік. Көңіл күйлеріңіз қалай? Өте жақсы. Тамаша. Ендеше, төрлетіңіздер, қош келдіңіздер. Ал енді құрметті Абай аға, сізден бастайын деп тұрмыз қазір. Өзіңіз алып келген талапкеріңіз туралы айтсаңыз, қалай таныстыңыздар, ол сізге қалай жақын болып келеді, болмаса өнерін қай жерден көрдіңіз? Мен енді ол баланы YouTube каналында клиптері бар екен, әндері бар екен, сол жерден көрдім. Дауысы өте ерекше, керемет, тембрі жақсы. Сонда бір баланы алып келдім. Көреміз енді қазір. Өзіңіз ұсыныс тастадыңыз ба, әлде сізге ұсыныс тастады ма? Барып байтайық осы 5 жұлдыз бағдарламасына, осы әндерім бар еді, болмаса. Маған ұсыныс тастады, я сөйтіп барып келсе қалай болады деп. Тамаша. Жақсы, онда бізде бар ақпаратпен бөлісейік. Қазір Абай ағамыздың талапкері қара кесек әні мен сөзін жазған ақ көйлегің әнінің орындаушысы. Әнекей. YouTube желісінде 4-6 миллион қаралымы бар. Көңілің қалды ма, адалым және тағы басқа бірнеше әннің авторы. Жылама жүрек хитінің орындаушысы. Тамаша. Ендеше қарсаңыздар сахнада талапкер және Абай Бегир! Абай
аша белін, ұштық ба Астанаға. Тамаша, бірінші орында келе жатсыздар, аға. Уайымдамаңыздар. Бір сабақтан төрт шығып тұр, тек қалған сабақтың бәрі бейіз. Осы 95-ке шығасыздар. Қайсар, қалай, жақсы ба? Жақсы, жақсы, өздеріңіз басыздар. Бәрі әдемі ме? Әдемі. Жерге тиіп ақ көлегін. Бұл әнді бірге айтайық деп сіз үшін ұстастадыңыз ба? Иә, өзім ұстастадым. Абай ағамды жасартқаным ғой, шенен жас болып жүрсін деп. Тамаша, әндеріңіз бізге ұнады. Бірақ біз дым шешпейміз. Бірден айтайық, біз дым шешпейміз. Болды, болды. Бұл жерде 30 сарапшы бар. 30 сарапшының үстінен қарайтын бір сарапшы бар. Ол кісіге қарай бірінші біз сөйлейміз, сол кісі өзі жайлап айтады қазір. Сәкен аға. Абай мен Қайсардың шырқаған әні Ақтөбенің қызын Астанаға алып қашқалы тұр ғой енді. Алып қашып кеткен ау. Көлегі алып қашып кеткен ау. Сосын қарағанда, әніне қарағанда, жерге тиіп тұрған ақ көйлегін. Енді сол ақ көйлек кимесе де Ақтөбеден келген, бірақ қара көйлек киіп отырған осында Жұлдыз Нұрқасымова. Пікір білдірсе деген ойдамын. Қайырлы кеш баршаңызға. Қайсардың осы сахнада өзін емін-еркін ұстағаны өте ұнады. Және қатты ұнаған жері Ақтөбенің аруы деген жері, оны жасыра алмаймын енді. Көп-көп рахмет. Тамаша. Әдемі. Әдемі басталды. Тағы да бар Ақтөбеліктер. Тамаша. Аға, микрофон өзіңізде, мархабат. Ассалаумағалейкум, қайырлы кеш. Негізі әннің өзінің басталуы көңілді нотада басталды. Абайды енді жақсы танимыз, репертуарының бәрі өте керемет. Қайсар енді жаңадан қосылып жатыр ғой, енді жұп болып. Тартымдылығы, сахна мәдениеті, орындау шеберлігі барлығы жақсы болды. Ән хит болады деп ойлаймын. Тамаша. Тамаша, керемет. Жандосым бар, рахмет. Ақ көйлек киіп отырған Жәмилә Серкебаеваға сөзін кезегін берейікші. Мына әнді қалай қабылдады екен? Қайырлы кеш. Конечно, очень такая веселая песня, заводная. Хочется двигаться, хочется танцевать. Но, конечно, мне хотелось бы сказать о том, что вы сохраняете такую самобытность, народность. Это всегда привлекает, это всегда близко нам сердцу. Поздравляю, прекрасная песня. Рахмет. Рахмет. Енді осы тұста тағы да оңға қарай ойысып, Жеңіс хан Момышев тыңдағымыз келіп тұр. Енді кішкене бәрі мақтап отыр ғой, мен басқа жағын айтайын. Енді ағамызды бұрыннан білеміз, өзінің орнын ойып қойып саған ағамыз. Бірақ енді мынау жас әнші ғой. Мына жерде бір өзгере бір шоу көрген жоқпын. Аға не айтты, сонымен өтіп кеткен сияқты болды да маған. Диапазоның ба, өзің бір ерекше мына әннен кішкене ағамыздан жеке шығу керек еді. Сен ағамыздың арқасынан ілесіп кеткендей болды. Мен түсінбей қалдым. Ағамыздың бір жасын сыйладың ғой. Жоқ, жасын сыйлауым бір сахнаға келіп бізге көрсеткеннен кейін, ол басқа ән болғаннан кейін, ол өзің ішінен шығу керек. Ағамыздың стилі бар, ол қойып саған болды. Ал оның артынан қайталап, егер сен басқалай істейтін болған кезде, о, дұғыл шапалық болушы еді менің атымнан. Рахмет. Ән басталған кезде байқадың ба Ақболат қалай басталғанын? Аға, бір мөлдіретіп жібермейміз бе? Мөлдіретейік деп қояды. Ол не жайында айтып отыр сонда аға? Нені мөлдіретіп жатырсыздар? Сол туралы айтсаңыздар. Жандырып жіберейік деген ғой. Әнді жандырып жібермедік пе? Дау жандырып жіберейік деп. Жандырып па? Жандырып. Сол мағынада ғой, мөлдіретіп жіберейік деген. А сондай ма? Ол келесіде мөлдіретіп деп айтсақ жандырып деген ғой. Бір пікір қосып жіберейін. Жеңіс ханның өзінің ойы ғой әрине. Оның өз көзқарасы. Дұрыс, дұрыс. Бірақ мен Қайсарды көп көріп жүрмін YouTube-тан бәрінен. Түрі де және айтып жатыр ғой, таланты да дауысы да өте керек. Осы Қайсар бір шықса ғой деп армандап жүретінмін. Әбеке, мен шыны керек бүгін сіз осы Қайсар бауырымызды әкеледі деп ойлаған жоқпын. Өзіңіздің биігіңізде тұрған адамсыз, бірақ сіздің көзқарасыңыз Қайсарға түскеніне мен қуанып отырмын. Рахмет. Артынан бауырлар мінілерін шықсын деген көңілімізден айналдық. Жақсы көреміз, сыйлаймыз, құрметтейміз. Қошемет, құрметпен сізді орныңызға шығарып тұрамын. Рахмет сізге. Ал құрметті көрермендер, бүгінгі 5 жұлдызда Абай Бегей мен Қайсар Қуаныш бағдарламаның соңында білеміз, мөлдіретті ме, мөлдіреткен жоқ па. Өйткені бізде әлі алда 4 талапкеріміз бар. Келесі талапкердің тәлімгері Дана Кентай. Дана Кентай, көрген бе? Қош келдіңіз, Дана.
Енді өзіңіздің талапкеріңіз туралы айта өтсеңіз. Қайырлы кеш баршаларыңызға, көргеніме қуаныштымын барлықтарыңызды. Мен жалпы осы Маңғыстау өңірінде гастрольдік сапарда жүргенде таныстым. Сол кезде маған ұнаған болатын өнері бірден. Осы қазір айтатын әнімізді өзі әнін сөзін жазған, композиторлық қыры да бар, сосын өзінің жаңағы вокалдық жағы да жақсы, сосын рэперлық қасиеті де бар. Сондықтан осындай әдемі бес жұлдыз сияқты жобаға қатысуға лайықты өнерпаз деп алып келіп отырмын. Біз сіздің талғамыңызға сенеміз. Ақтаудың жігіті. Мен Қызылорданың тумасымын, Түркістанда өскенмін, Алматыда білім алғанмын, Қазақстан қызымын. Дананың талапкер туралы айтатын болсам, ақпарат, мен де бар ақпаратты айтайын. Ол өзіне әндерді өз жазады екен. Өзіне өз жазса жақсы ғой. Иә, өз-өзіне жазады екен. Ақша жоймайды да? Иә. Өзі бірінші сұрайды екен, бір ән бересіз бе деп, қаз-қаз дейді, сосын жазып береді. Өз-өзіне ән жазады екен. Әр шыққан әні трендке айналып, әлеуметтік желіні шулатады екен. Жастардың жақсы көретін әншісі болып тұр ғой. Иә. Соның ішінде ешкімге ұқсамайсың, келме маған сағынып жүр деп естідім әндері тыңдармандардың көңілінен шыққан. Әнекей, әнекей, сағынып жүрмін деп естідім дей ма? Сағынып жүрмін деп естідім. Біреуде естіген ғой. Біреу айтып жіберген ғой, айтып барсын. Сағын ән қылған. Иә. Тамаша. А, естісе қазір жазып тастайын деген. Әндерін тыңдап отырып тағдырын біліп алатын жігіт болып тұр ғой. Сондай бір тамаша, талантты жігіт. Сахна төріне шақырайық. Және оның тәлімгері Дана Кентай. Аппараттан сені қандай күш алып баратқан, саған жәрдемін берсін жаратқан. Жоқ тоқта, саған лайық емес мына жүріс тұрысың. Таста бәрі ұрысын, сен барсың, тірісің. Неғыламыз қу дүниеге ұрысып, тағы таң атты жан тәнің қалада. Қасыңдағыларың сені жұрбат алама. Сенің бойыңды ойыңды ластаған адамдар, басыңа күн туса қасыңда қалама. Ашу дұшпан ақыл дос, енді ақылыңды қос. Бәрі өтті кетті, кім қас, кім дос, кім қалды. Айтшы қазір қасымда, өміріңді баста, кел басына. Қадамдар алға басып, жан өміріңді баста. Ойлама мені, ойлама мені. Менің өмірім басқа, жолдарымыз адасқан тым. Әзірге сіздер бірінші орындасыздар. Екеуінің энергетикасы сахнада беріп отырған, мен риза болдым. Не деген дайындалған, мына дуэтті айтып шыққан кезде мен сендім. Саған қалай? Мен де сендім. Сендім ба? Сәкен аға сендім екен, соны сендім. Сәкен аға сендім екен, соны сұрайық. Сәкен аға. Әбден сендім, сендірдіңдер. Енді Алхамның керемет рэп оқып шығуы, бұл үлкен ішкі пульсті талап ететін өнер, ритмика деген дүние эстрада әншілеріне ауадай қажет дүние. Оны Дана Кентай өте керемет ұғынады, түсінеді, өмір сүре біледі, әндері де ерекше. Тандем болды, менің түсінігімде керемет дуэт микс болды деп қабылдаймыз басым. Енді мына жерде
жауқар жырды маржанға тізіп жүрген осы жерде Жасұлан деген алтын бауырымыз отыр. Алатау серілерінің мүшесі. Жасұлан Қазақия, пікірін тыңдайық. Өте әдемі жарасымды жұп, сахнада өмір сүрдіңдер, ең басты сол нәрсені көрсеттіңіздер. Және айтып отыр ғой, ритмикада оның үстінде речитативтік рэп жағы, өте дауысының тазалығы. Енді дана кәдімгідей сахнада өзің қолтаңмыңды қойған қызсың ғой кәдімгідей. Енді бақ құдайдан, бап жұбайдан дейді, жалпы бағы жансын дейміз, тек жақсылық тілейміз. Бабы да жаңып кетейін деп тұрған сияқты болып тұрма деп қоямын. Тек жақсылық тілейміз. Шыны керек, екі әнінде ортасындағы ребеде бір-біріне үндесіп тұрды. Артығын жонып, кем-кетігін толықтырды бір-бірін. Әдемі дуэт көрдім. Рахмет сізге. Тамаша. Шолпан қыз бұрын Домино деген топта репте орындалды, әнде шырқалды. Сол орайда сен қандай баға бересің? Сондай рахаттанып тыңдап қарап отырмыз. Мен рэп өзім оқымадым негізі. Рэп Тухан Закиров, бірақ кішкене-кішкене енді айталам негізі. А бірақ мына жақта бір әдемі история болды. Өзіме өте қатты ұнады. Өте жарасымды жұп деп ойлаймын. Маған өте қатты ұнады. Құнда Сәкен аға, сарапшылар осы керемет айтып келе жатады деп бір біреуін ұстап алатын едіңіз ғой өзіңіз. Осы сайт атты деген кезде дәк еткізіп отырады. Біржан Жалғызбаев айтайын деп отыр ғой. Міне. Тілі қышып отыр. Жоқ. Мен өте риза болып, Сәкен, сізге қосылғым келіп тұр. Диалог бар. Сахнаға шыққанда ауа пайда болды. Кислород. Әлі. Сахна толды, өмір бар. Әлі. Мен соған өзім таң қалып, марқайып, соны айтайын деп едім. Айтпаса жаңа сөздің атасы өліп кетеді деп, сондықтан ризамын. Дұрыс енді, бірақ Біржан Мырза, пікірлердің бәрі жақсы айтылып жатыр, бірақ мына жетілердің бәрі қайдан келген жетілер деген ой болып отыр да. Мен өзім жоғарғы бал қойдым да. Енді ең бастысы эксклюзив ән алып шықтыңыздар. Ол хит болып кетсі, халықтың жүрегінен орын алды, сахнаны жандырдыңыздар. Көрермен сіздер болып отыр. Жаман пікірі жоқ, жетісі көп, керемет нөмір көрсетті. Қош келдіңіздер, төрлетіңіздер. Халық сіздерге қошемет нұрлы отыр, жүрегінен орын алдыңыздар. Сіздерге көп-көп рахмет, сәттілік. Келесі кім шығатын білесің бе сен? Нұрлан Еспанов қой, Ақпулат. Нұрлан аға, мен өлең айтпай шығып кете берсем деп тұрмын да негізі. Негізі мен де айтып өтейін ба қасымдағы кісі туралы. Негізі туғаннан танимын да ол жігітті. Атында білем кім екен, ол да мен жақсы таниды негізі. Біз негізі бір үйде тұрамыз десең. Бір үйде тұрамыз, бүгін қинап алып келгеннен кейін келдім осы жерге. Негізі ол жігіт екеуміз сахнада өлең айтамыз деп мен ойламағанмын да жалпы. Ол жігіттің негізі басқа ет таңдаған жолы. Мен өзім үйдегілерді жалпы өнерге жақындатпаймын. Бұл үйленбей жүр. Енді бөтен бала деп айта берейін, енді бөтен бала үйленбей жүр. Біз үйлен деп қинап жатырмыз. Жалпы бұл жігітті мен мүлдем танымаймын, бірақ бір үйде тұрамыз. Туғаннан бірін-бірімізді жалпы жақсы құрметтейміз, сыйлаймыз. Дауысымыз келе ма, келмей ма білмеймін енді. Абай Бегей оны жақсы білетін сияқты. Бізде мына жер шығып бір той қылсақ деген ойымыз бар. Бірақ енді 7 бола берсін, 5 болмаса болды ғой басы. Тамаша. Енді біздегі бар ақпаратпен бөлісейік аға. Қазір шығайын деп тұрған талапкер, танымал әнші, композитор. Дің баласы. Дің баласы. Шығармашылығы өлең жазудан басталған. Ол «Жас махаббат» кітабының авторы. Сахнада талапкер және Нұрлан Еспанов. Әдемісің, әдемі еркем. Әдемісің, әдемісің, күлкіңге көркем. Сұлулығың әлемнің тек сенен көрген. Бірге барсақ енді ғарышқа. Әдемісің, әдемісің, таппайтын жерден. Әдемісің, әдемісің, тәп-тәтті келген. Сөздеріме өзімнің жаным ау сенсен. Бірге барсақ деймін Марысқа. Әдемі қыз, әдемі жанарың тап-таза. Сезімді сыйлайын жап-жаңа. Естелік ойымда қаншама барым. Сезім тамшы сыйлаймын арайлы таңдарда. Жетеміз екеуміз арман.
арманға, талай арманға. Әдемісің, әдемісің, ғажабым көрген. Әдемісің, сезімнің алауын берген. Нұрландырып жанымды бақытқа бөлер. Алып барам сені алысқа. Әдемісің, сен сондай сұп-сұлу болған. Әдемісің, құстардай ұшпайтын қонған. Көздеріңнен байлады, өміріме айналдың. Бар сезімді енді сен ұста. Әдемі қыз, әдемі жанарым тап-таза. Сезімді сыйлайын жап-жаңа. Естелік ойымда қаншама барым. Сезім тамшы сыйлаймын арайлы таңдарда. Жетеміз екеміз арманға, талай. Олжас, қалайсыз? Жақсыз ба? Жақсы, шүкір, өздеріңіз. Бұндай өнеріңізді көріп, бүгін жалпы таңғалып отырмын, Ақпат. Абай ағаның жаңағы жерге тиіп ақ көйлегің дегеннен бастап таңғалдым. Олжасты енді былай жалпы білеміз де, бірақ ән айтқанын мен бүгін бірінші рет көріп тұрмын шынымен де. Бұл негізі кітап жазатын жігіт қой. Кітап жазатын жігіт қой. Ачкиннің өзі айтты ғой, мен кітап жазатын жігіт көріп тұрмын негізі. Өзім де бірінші рет көріп. Менің ойымша өте мықты шыққан сияқты. Маған ұнады. Маған ұнады. Негізі, мен ағам харизмасына бөлек риза болдым негізі. Бәрібір де сахнаған адам сахнаған екен. Шашты былай қарай лақтырып, былай қарай лақтырып жібергеннен бастап қол шапалақтай береді екенсің өзің. Негізі бұл әнді айтпай қояйық деген бұл жігіт. Негізі бұл менің уақытымдағы ән ғой жалпы. Менің ескі әнім ғой, әдемі қыз деген. Дұрыс, бағаларыңызға көп көп рахмет. Мен білемін ғой сіздердің 5-7 қоятындарыңызды. Негізі мен басында айтып қойдым ғой. Оған мен өкпелемеймін. Бірақ енді баламмен бүгін бір шешіп шығып тұрмын. Енді бүгін танып тұрмын бұны мен. Жалпы енді өлең айтатынын біліп, бірақ енді екінші әні басқа ән болайын деп тұр енді. Индира Расылхан сұранып отыр. Барлықтарыңызға қайырлы кеш. Өте қуаныштымын осындай бағдарламада сарапшы болып отырғаныма. Енді шыны керек бар ғой, мен мына жерде Нұрлан Нұрекенге деп айтайын, я Нұрекенге қандай сөз айтса да ренжімейтіндігін білемін бар ғой. Сол үшін мен енді қазір енді басқа әншілерге қарағанда сырымды айтып алайыншы дегенмін ғой. Балаңыз екендігін неғып сезінбейсіз? Тұрсыз сахнада. Келсейші бері қарай балам осы сахнаға деген сияқты нәрсені күттім да менше. Енді кітап жазып оқымысты болып жүрген екен, ән айтып кетеді деген ойда жоқ. Бірақ шынында да өте дұрыс таңдау жасағансыз. Өзіңіздің ізіңізден еріп келе жатқан ұлыңызды осы жерге шығарып, елге танытып, сондай осындай бір менің ұлым осындай деп осы көрсететіндей бір дәрежеге жеткеніне өзіне де қуанып отырмын. Өзі біз енді бұл баланы блогер ретінде танимыз шыны керек. Иә, өте менің бала шағам жақсы таниды. Сол себептен Олжас, мен саған өте ризамын. Дауысың өте тамаша екен. Расында да Нұрекен бүгін естігендей бәрімізді тәнті болып отырмыз. Рахмет, өнеріңе рахмет. Көп рахмет, Индира Расылхан. Нұрбек, Өмірбек, пікіріңізді білейінші, Абай ауылысынан келіп отыр. Нұреке, уайымдамаңыз, жамандай беріңіз. Іштен кетпей, далаға шыққасын шешіп аламыз. Іштен кеш жоқ. Қайырлы кеш, құрметті әріптестер. Нұрлан ағамызды білеміз. Сахнаның жарық жұлдызы, бұл кісіні бүкіл халық жақсы көреді.
ұлыңызбен бірге шыққаныңызға қуаныштымын. Шынымен сіздің ұлыңыз екен білмедім, үйдегі деген соң мен ойладым, ініңіз ба деп. Сөйтсем, ұлыңыз екен, әдемі, иә, өзіңізге тартқан екен. Дауысы да тембрі. Жоқ, шешесіне тартқан бұл негізі. Енді өзіңіз риза шығарсыз, бүгін сахнада бірінші рет көріп отырмын деп айтсыз. Әдемі, енді сіздің бұрынғаныңыз болса да бүгін жаңаша айтып шықты ғой деп ойлаймын. Халыққа ұнаған шығар, ұнайды. Келесі де әндерін тыңдаймыз. Келесі әні жастарға ұнатын шығар. Әділ Жамбакиев. Қайырлы кеш. В поп-музыке очень много жанров, очень много стилей. И самый сложный стиль – это танцевальный стиль. Заставить народ позитивно танцевать не 5 минут, не 10, 30, 40, 50, там, 60 минут – это очень большой талант. Поэтому даже по нему видно, это энергетика. Это очень важно. Потому что вот публика, она заряжается вот этим позитивом. И, конечно же, народу не хватает позитива. Да? Поэтому снимаю шляпу. Я удивлен. Спасибо огромное. Брат, я удивлен, насколько вы похожи. Прям одно лицо. Бағлан Жолдас, айтпасы сөздің ата сөйлет деп отыр. Нұрлан ағамыз белгілі ғой, енді біз мына жаққа Нұрлан ағаны сараптау үшін келген жоқпыз, яғни талапкерлерді ғой. Шыны керек, енді бәріміз көріп отырмыз. Олжас басқа жағынан, оқу жағынан, білім жағынан талантты болуы мүмкін, бірақ сахнаның адамы емес менің ойымша. Нұрлан ағамызға жаңа ұқсаған деп жатыр, мен өзім ұқсатпадым. Мысалы, харизмасы сахнадағы. Нұрлан ағамыз енді от қой, енді от. Әбден өзін дәлелдеп тастаған, яғни әндермен, сахнадағы харизмасымен. Олжасқа сәттілік, қандай да бір жолды таңдаса да, бірақ менің ойымша бұл сахна Олжастық емес сияқты. Көп рахмет, бірақ мен ойлаймын, сахнада жалпы ол еңбекпен келе беретін дүние. Кез келген істі үйреніп алуға болады, сол себепті ол сөзге мұңайып қалма. Бәрі алда, адам істеймін деген мақсат қоятын болса, ол жасалады, сол себепті ешқандай уайымдама. Құрмет, қошемет. Бәрі жақсы. Орындарына шығарып қоямыз. Нұрлан Есіпбаев және Олжас Есіпбаев. Ал енді келесі талапкерді шақырмас бұрын тәлімгермен тілдесейік. Тілдесейік, иә. Айша ханым саламатсыз ба? Айша ханым, қош келдіңіз. Ал енді сіздің талапкеріңіз туралы білсек. Менің талапкерім өте талантты әнші қыз, профессионалды музыкант, жоғары деңгейде ән айтады деп ойлаймын. Оны қазір көресіздер. Ол ұстаз және өте әдемі қыз. Әлі. Негізі сыртынан бұрыннан байқап жүрген, керемет әнші, осыған дейін қыздар құралған топта ән айтқан, қазір өз жеке дара ән айтуды бастап келе жатыр. Тамаша, бізге келген ақпарат бойынша, келесі шығатын талапкеріміз шығармашылық жолын Шамис тобында бастаған. Содан? Ән жазады. Айтпе. Ән жазады. Жүргенов атындағы өнер академиясының түлегі. Олай болса, сахнада бізде жаңа талапкер және оның тәлімгері Айша Байбосынова. Қарсы алыңыздар! Сені сағындым, дерті боп жанымның, амалым жоқ. Тағдырға бағындым. Сенсіз өмірім жоғалтып сенімін. Келді менің алаңдаудан арылғым. Қиналған жүректі дүрсілі бай тоқтайтындай. Жарытпашы сезімді, сағыныштың ұсынды. Арманда деп сенсің тапқан.
қалдыңды. Айша Байбосынова және Балкис. Тамаша, не деген ән болды? Айтып айтып тастады ғой. Иә, енді мен рұқсат болса сізден сұрайын деп тұрмын. Балкис деген қандай мағынаны білдіретінін сұрасақ болады шығар, иә? Негізі араб тілінен алынған «Савская царица» деген, бірақ қазақ тілінде «бал қыз». Тамаша, «бал қыз». Енді осы жерде мен дереу оңға қарай ойысып, Ардақ Балажанованың пікірін білгім келіп тұр. Қайырлы кеш, қымбатты. Енді Айшамызға келетін болсақ, Айшаның шығармашылығы мөлдір су секілді. Сенің техникаң, ерімің енді ол бәріміз білеміз. Қасыңдағы шәкіртіңде өзің сияқты керемет. Әннің куплетінде қайырмасында қай жері қайырма екенін түсініңкіре алмай жатырмын да. Бірақ дауыстың жаңағы техника арқылы мен өзім он деген бал қойдым. Өйткені екеуіңіздің де әншілік жағыңызды бағаладым. Керемет. Данияр барыс, айтарыңыз бар ма? Менің де ойым осы Ардақ апкемен келетін сияқты. Сахналық киім үйлесіп тұр күшті. Дауыстарыңыз тамаша. Дауыста объем бар, әсемдік бар, тембрларыңыз ерекше, салмағы бар. Бірақ енді бәрі күшті. Маған жаңағыдай ғой, сол ән таңдаудағы талғамдарыңыз енді менің өзімнің ойымнан шықпады. Бибігүл Хилымханға сөзін кезегін берейік. Қайырлы кеш. Өте қуаныштымын. Ең бірінші осы 5 жұлдыз бағдарламасына осындай бір талантты бал қыздай қызды алып келгеніңізге тек қана сәттілік тілеймін. Әнді шынын айтқанда мен де біраз түсінбедім. Бірақ жаңағы айту барысында техникаларыңыз, енді ол әнші болғаннан кейін оны бағалап отырмыз. Киімдеріңіз де өте әдемі. Тек қана сәттілік тілеймін. Аман болыңыздар. Көп-көп рахмет, сізді барлығымыз естідік. Талғамда талас жоқ. Ең бастысы өзінің көрермендерін, өзінің тыңдармандарын тапса болды. Ал былай энергетика қарап отырғанға бәріне күшті, керемет тамаша. Көп-көп рахмет сіздерге. Қошемет, құрмет, мархамат. Келесі тәлімгер хат жазып тұр дейді. Аға, қазір WhatsApp шығып кетті қазір. Біз хат жазып тұрдан бері білеміз ғой аға. Қазір хат жазып тұрды айтайын деп тұрмыз қазір. Хат жазып тұр емес, қазір чат жазып тұр болды қазір. Енді аға, өзіңіздің алып келген жаңағы мен талапкерім, талапкерімнің анасы осы белгілі әнші осы қазақ эстрадасында әріптес әпкеміздің ұлы. Енді анасы маған сеніп бүгін тапсырған екен, батасын беріп. Барынша барымыз салып көреміз енді. Тамаша, тамаша. Енді қайсың бір көріп белгілігің бар, мына көпті көргендігіңнен ақпарат жинайтын бар ғой. Ақпаратыңды естісем бе деген ниетім бар ізгі. Сәл ғана ақпаратымыз бар. Айтайық, айтпаса сөздің атасы өледі деп алған жолдасы айтпақшы. Айтайық. Бибі Ажар Махамбетова дәстүрлі халық әншісінің немересі. Анасы аппақ гүлдер, аппақ гүлдер деп әндеткен Ақбота Керімбекова. Әнекей. Өзі Аққу арман, алысқа, ақ жауын атты әндерін жарыққа шығарған. Әскерге де барып келген. Ән өңдеуші. Сахнада талапкер және Асқар Жүнісбека. Өткізген күннің бәріңіз уақытқа бағынып бірақ барамыз. Анда-санда алған хаттар арқалы ажырамай тұр әзірге арамыз. Ол ойымшы уақытқа сот барма, саябырлап келе жатыр хаттарда. Хат жазып тұр шауырған жүрек шыңыз, әр сөзіңнен жашырыған оттарға.
жазып тұр басқа ойда жатсана. Қайталап оқып қалайын бір шаттана. Хат жазып тұр, хат жазып тұр. Қашықтықты жеңеді тек хат қана. Ал өзіңнен хабарда жоқ жоқ хатта. Аңсағанда азық болсын жаныма. Алданышым хаттарыңды тоқтатпа. Хаттарыңның қанаттары талмасын. Көк аспанды көктей өтіп самғасын. Сағынысқан жүректердің елшісі. Салқындатпай арамызды жалғасын. Хат жазып тұр басқа ойды жатса. Шаттаны хат жазып тұр, хат жазып тұр. Сағынышыңды сыйғызып. Хат жазып тұр, хат жазып тұр. Қашықтықты жеңеді де хат қана. Қошемет, қошемет, қошемет! Тамаша, өте керемет, қандай е, сағындырған әндерай деп жаңаға хат жазып тұр. Қазір қандай желі шықса да, WhatsApp, Telegram шықса да хат жазып тұр, басқаша естіліп тұр бәрібірше. Демалыс болды деп ойлаймын. Yeah, енді ол хат жазып тұр дейтін ән бізге қатты ұнады. Және біздің бас сарапшымыз ол кісі де кезінде хат жазған адам. Ол кісіге де жүрегінен орын алды деп білеміз. Ал сарапшыларымыз не дейді? Ол үшін біз бірінші Сәкен ағаға шығамыз. Сәкен аға. Ал енді осы жерде Досжан Үби осы ән туралы өзің әнші ретінде. Мынау нағыз ән, әуені бар, сөзі бар, менің өзімнің балалық шағымның әні. Не деген аранжировка, өте керемет, сапалы, өте сапалы деп айта аламын. Маған өте қатты ұнады, дуэт болды. Енді негізі мына Асқар ағамыздың қасында дуэт айту деген Асқар ағамыздың үнінің қасында өте қиын. Жаңа шыны керек жаңа мына бауырымыздан кейін Асқар ағамыз бастағанда енді ол сол баяғы біздің бала кезіміздегі үн ғой мынау. Сондықтан да мен шыны керек қатты ләззат алдым. Сіздерге көп рахмет. Дуэт болды. Тамаша. Бәрі керемет, көп рахмет. Тамаша. Мархабат, микрофон өзіңізде. Қазақта айтады ғой, құлақтан кіріп бойдалған деген осы мына нағыз бүгінгі сіздердің орындаған әндеріңізден сезініп отырмыз. Асқардың әндерін жақсы білеміз, талғамы жоғары. Қасыңа ертіп келген
бір жанды да өзің сияқты қылып тәрбиелейсің деп ойлаймын. Және көптеген еңбегіңнің сіңіргені көрініп тұр. Ән таңдауда, жетектеуіңде өзің ғана басымдылық көрсетпей, осы бір жанға да жол беріп тұрғаның көрініп тұр осы жерде. Сондықтан да бір жанға сәттілік тілеймін. Бүгінгі бағдарлама өнерге жақын жандардың жолын ашатын үлкен жоба. Сондықтан да бір жанға да тек ақ жол тілеймін. Сәттілік. Ал енді Сымбат Тасбергенова не дейді екен? Қайырлы кеш. Осы жобада, осы бағдарламада Асқар ағамызды көргеніме өте қуаныштымын. Сіздің өнеріңізге бас иеміз, сыйлаймыз. Енді қасындағы Біржан ініміз, ол мамасы Ақбота Керімбекова, сондай қазақтың лирик әншісі. Жүрекпен айтатын сондай керемет дауысты ұлды дүниеге алып келгеніне мен риза болып отырмын. Анаңыздың жолын қуа беріңіз. Дауысыңыз өте жақсы екен. Үлкен сахнадан көреміз деген үмітіміз бар. Рахмет. Жасұлан бірден айтқысы келіп отыр. Жасұлан қазақ ия. Көп рахмет. Мына жерде жаңа айтып отыр ғой, Асқар ағамыздың қасында ән айту өзінің жүрегінің кеңдігімен шопытан бастап кәдімгідей әнді өзіңше түсініп айтып отырсың. Соған қуанып отырмын. Асқар аға, сізге мың алғыс. Енді тек Асқар ағамыз осы жерде тұрған барша мен Инжер әпкеміз бар, Сәкен ағаларымыз, Нұрлан аға. Сіздерге осы жас буынның айтар алғысы шексіз. Өйткені қазақи эстрадамен тәрбиелеген сіздерге мың алғыс. Көп рахмет. Аман бол. Рахмет, рахмет. Тек жақсылық болсын дейміз. Ақпарат сәттілік айтып отырсың. Сіздерге сәттілік. Қош келдіңіз. Қоса кетсем бола ма? Қайсы кешір. Асқар шыққан кезде Сәкен аға, иә. Асқар шыққан кезде айтпау мүмкін емес қой, сағындық қой өзімізде. Бір бағдарламада Сер аға бір әдемі сөз айтты. Қайратты ертіп келген саған рахмет деп. Мен Біржан қатейін деп отырмын. Асқар Біржан демес, Біржан саған рахмет, Асқар ертіп келген осы бағдарламаға. Сәттілік тілейміз. Қош келдіңіздер. Төрлетіңіздер. Көп көп рахмет. Көрермендер, осымен бірінші кезең аяқталды. Ал бірінші кезеңнің ұпай сандарын қарау үшін экранға назар аударамыз. Қайсар Қуаныш 7.93 ұпай. Олжас Еспанов 8.2 ұпай. Алхам 8.77 ұпай. Балғыз 9.03 ұпай. Біржан Шалқар 9.7 ұпай. Тамаша. Құрметті тәлімгерлер, екінші кезеңде дәл осы реттілік бойынша қазір өнер көрсететін болады. Және осы бүгінгі 5 жұлдыз бағдарламасында жеңіп шыққан жеңімпазымыз гранд финалға жолдама алады. Сонымен бізде ең бірінші болып бастайтын Қайсар Қуаныш, қандай ән дайындап келдіңіз? Жобаға мен жаңа ән алып келдім. Бүгін сол тұсауын кесейін деп отырмын. Тамаша, қошемет. Иә. Авторы жаңа ән келсе қуанамыз біз. Жоқ, авторы Оразалы Мақсұтов деген. Тамаша. Сөзі Досбалы Нұрилла деген бауырымыздікі. Өзім табиғатыма сай әнді алып келдім, көресіздер тыңдап. Табиғатыңызға сай? Иә. Жақсы, олай болса, бірге тамашалайық. Сахнада Қайсар Қуаныш. Құрмет, қошемет. Терезеңді ашқанда бұлтанып тұр аспанда күнсіз жаным көңілсізде бақытымыз кеш қалуда сен бір сәт еске алуда жүрегімде көңілсізде бір жүрген күн сақтаулы тұр біздің жүрек таспада бәрі есте қол ұстасқан кеште өз ойыңмен шешпе ақылдас жүрегіңмен бәрі есте қол ұстасқан кеште күтем жарым
тағдырында болар жағдай барлығында уайымдама өтер бәрі де махаббаттың заңы қатал жылап тұрып жадыратар уайымдама өтер бәрі де бір жүрген күн күтем жарығым. Қайсар Қуаннас! Жаңа Абай ағамыз бірге шырқаған кезде оңайлы болды, қазір жалғыз қалған қиын ба екен? Жоқ, негізі жеке әншім ғой, үйреніп қалғанмын. Ондай қатты қиындық жоқ. Қиындық жоқ, иә? Жалғыз сұраған жоқсың ба деп тұрсың ба? Жалғыз сұраған жоқсың ба? Жоқ, жоқ, абайым алдымда тұр. А, болды. Солай болса енді қазір сенің жалғыз шапқаның, дара шапқаның қалай болған бізде сарапшыларымыз бар. Сарапшылардың бастығы бар бірақ. Жақсы бағалап жатыр. Шығамыз бірінші. Сәкен аға. Рахмет. Бірінші әріптестеріме жүгінейін. Даяна Досхана. Қайырлы кеш, құрметті қауым. Басында негізі бірінші әндер болған кезде мен ойлаған бұл конкурс па шынымен де деп шын айтсам. Өйткені бүкіл әндер 3-5 нотаның арасында болды. Сондықтан әннің диапазоны өскен сайын сізден де көбірек... Мүмкіндіктер көбейеді ғой. Иә, мүмкіндіктер көбейеді және спрос больше. Чем больше, да, чем сложнее композиция. Екіміз бір жақсылап сөйлесіп қайтайық жүрміз. Жақсы, сізден маған ұнайсыз. Негізі сіз өте харизматичныйсыз, энергияңыз, прям жігеріңіз күшті, сізді өте қызықты тыңдау. Жоқ, мен артист туралы айтып жатырмын. Қайсар, қуаныш туралы айтып отырмын. Иә. Бірақ шын айтсам, бұл ән маған кішкене өтірік сияқты болып көрінді. Менде шын айтсам, андай мурашки ондай болған жоқ. Бірақ мен негізі өте сезімтал адаммын, және ән шынымен де күшті болған кезде мен дірілдеймін. Бірақ мен шын айтсам, қазір дірілдеген жоқпын. Музыка ма, әуенді айтып тұрсыз ба? Иә, мында қазір секвенция болды, қайталанды болды, сосын тағы да бір аспап қосылды. Иә, Даяна, кейде мен де былай ойланамын да, кейде мысалы тапсырыспен ән береді ғой. Ол иә, бір математика сияқты есеппен шығарылған әндер болып қалады, секвенцияға толы өзі. Музыкант болғандықтан. Жүректен шыққаннан басқаша болады деп тұрсыз ғой сонда. Иә, енді ренжімеңіздер енді. Жүр, енді ол сенің пікірің ғой, ешкім оған қарсы білдірмейді. Классикалық әлемнен болғандықтан мен бұл әндерді естим. Бүкіл әндер деген сол 4-5 аккордта жазылған болатын ғой. Сондықтан бұл әнді мен шын айтсам, былай сіз одан да күшті айтасыз, сіз одан да әдемі әнді табуыңызға тілектеспін. Даяна ханымның айтқысы келгені, Қайсар, бүгін мөлдірете алмадың деп тұр ғой енді. Мөлдірете алмадың. Сосын айтып, мөлдіретші деп тұр. Бейбіткүл Нұрымғожина. Рахмет. Енді дірілдемегендер дірілдей жатар, білмеймін, бірақ мен негізі... Дірілдедің. Мен ең бастысы мен дірілдедім. Неге? Себебі, Сәкен, 98-99 жылдары осындай тембрлі әншілер бізде жоқ болды. Неге екенін білмеймін, ол заманның ағымына қаратай шығар, олында шыққан жоқ болатын. Негізі өте тамашасың. Әнің де,
баяғыда Шәмші Қалдаяқов атамызға да айтқан екен, әніңнің бір-екі ақ нотасы арасы деп, екі-үш нотама онда шәруем жоқ. Бірақ керемет айтып шықтың сен осы әнді. Әуезді есте, есіме 20 жыл бұрынғыды көзімді жұмып отырып елестеттім мен. Мөлдіретті ма? Мөлдіреттім мен. Мөлдіретті екен. Негізі энергетика бар, тартымдылық бар, сахна мәдениет бар, әнде бар. Жалпы тыңдап отырып, мен бір әсер алдым. Қыз баласы айтпаса да, ер бала айтып тұрғаннан кейін жалпы сол әнді қабылдаған адам басқа бір сезімге бөленеді ғой. Сол сияқты Қайсардың бұл жердегі дауысының өте тартымдылығы, әнді өзінің дауысына лайықты таңдауы, бұл біріншіден әншінің өзінің шеберлігіне байланысты. Сондықтан сәттілік, жұлдыз жана берсін. Рүстем Нұржігіт. Рахмет, Сәкен. Қайсарды кәдімгідей мына әнші ретінде мен ұнатып отырмын. Мына екінші әнді тыңдап, кәдімгідей мен де бір жақсы әсер алып отырмын. Саған қарап, бізде енді бір тұжырым жасаймыз ғой, өзіміздің пікірімізді айтуға келіп отырмыз. Әлі де сенің перспективаң тұр, бар әлі, көрініп тұр да. Өте талантты жігітсің, мына айтып жатқаның, мына үніңде әдемі, мына сөзіңде бәрі анық естіліп жатыр, жүрекке жеткізіп, жақсы орындап шықтың деп ойлаймын. Көп, көп. Рахмет. Рахмет. Қайсар Қуаныш. Келесі талапкеріміз кітап жазады. Көзілдірігі айтып тұр. Олжас Испанов. Енді Олжеке бүгін қандай ән? Кімнен алдыңыз? Бір жақсы композитор таниды деп естиміз, бірге тұрады деп сол кісіден алдыңыз. Әннің авторы Нұрлан Испанов. Бәрекелді. Ақыр алған екен, бір үйде тұрады ғой, алған екен. Қойма ғой, таңертең шай ішет бірге. Сөзі Батырхан Дәуренбеков деген ағамыздікі, Жабырқау жаным деген ән. Қазір бүгін тұсауы кесілетін болады осы жерде. Осы жерде тұсауы кесілетін. Эксклюзив ән. Тамаша, біз оған қуанамыз. Кәдімгідей бұйырса хит қайналсын. Және сізді сахна төріне шақырайық. Құрмет, қошемет. Олжас Испанов. Қаншама жүрек махаббат жылуын іздеп жанбаған ғашықтық дертін арқалап шыңына сезім самғаған өмірде малау қаншаға сыңарын іздеп шаршаған ақ құсы менің аңсаған махаббат жалындап тұр ғой көзімде тулаған сезім тасқыны таба алмай бұрар арнасын ғашықтық дертім асқынас әкетіп қайда барасың жабырқау жаным әлі ашылар бағым әлі мен сені сәл көрмесем жаным-ау сағынам жабырқау жаным әлі ашылар бағым әлі мен сені
Олжас Испанов. Олжеке қалайсыз жақсы? Шаршамай? Шүкір, өздеріңіз. Жай жақсы. А, өзіңіз сонда күшті, сабырлы, е? Рахмет. Кітап жазғаннан кейін сондай болып қалды, сақ. Бір кітап жаздыңыз ба тек? Иә, әзірге бір кітап. Тек бір кітап шығардыңыз ба сосын? Кітап жоқ, ішінде өзім жеке өзім шығарған әндерім бар, өлеңдерім. Өлең шығарасыз ба? Иә, соның ішінде бәрін жазып өттім. Алмағаштан алма алыс түспейді деген сияқты, бәрібірде. Жалғыз орындаған қалай екен? Жақсы, күшті. Бірінші рет орындап түсіп осындай сахнаға? Бірінші рет орындап тұрмын, иә. Өзіңізге ұнады ма? Өзіме ұнады, иә. Ән де барлығы өзім алып тұр. Сахнаға ұнаттыңыз ғой, иә. Егер енді 5 жұлдызда жұлдызыңыз жанып, жұлдыз болып кетіп жатсаңыз, кітап бәрін қояйын деп тұрсыз ба? Кітап Нұрлан аға жазам ары қарай, сен жаза беш қартайдың қолы болдың. Мен көргенімді айта берейін, сен айтқаныңды айта бер деп па? Жоқ, енді ол хобби болып қала береді ғой. Тамаша. Кесе жазып отыра беремін. Енді осы екінші әніңізге сарапшыларымыз не айтады екен? Қазір Сәкен аға арқылы шығамыз, тіке шалмаймыз. Тіке шал. Сәкен аға. Мархабат. Рахмет. Енді мен Гүлдана Ноғайбаеваға сөздің кезегін бергім келіп тұр. Олжасқа қарасам, расында да бір ғылыми дәрежесі жоғары, сондай бір сабырлы азамат ретінде көріп тұрмын сахнада. Бірақ та дауысыңыз өте әдемі, айтқан әніңіз өзіңізге жарасып тұр. Нағыз Нұрлан ағаның почергі, жаңа гармониясы бәрін сіз жаңа айтпасаңыз да әкемнің әні деп мен сезіп отырмын. Сондықтан да енді сізге сәттілік тілеймін. Мүмкін бағыңыз осы жерде жанып кетер. Рахмет. Жалпы бір адам айтты деп өнерді тастауға болмайды. Соны да ескеруіңізді сұраймын. Өнерді ұстай алатын адам ұстайды негізінде өзі. Аға, Алла Тағала маңдайын сипайды дейді ғой өнер адамның. Соның бірі болыңыз. Рахмет. Рахмет, рахмет. Ой, бәрекелді. Диляра, микрофон ұстап отыр. Диляра, ұсынайықшы сіз. Мне показалось даже, что манера выступления похожа, как у Нурлана Агая. А в целом получилась песня, мне кажется, в лучших-лучших традициях поп-музыки. То есть я слышала такие басы очень звучные и долгие отыгрыши в конце. А я думаю, она может стать очень легко популярна в ТикТоке под такие очень грустные эдиты. Поэтому спасибо за выступление. Жақсы, жақсы, жақсы. Кешіріңіздер, жалпы Олжастың мына әнімен мен ойымша толық мүмкіндік ашылмай қалған сияқты. Өйткені мынау әннің өзі орта регистрде жазылған біріншіден, екіншіден мынау экспозициясы, дамуы қай жақта жаңдай түсінбей қалдық та өзіміз. Әннің өзі жақсы шықты деп ойлаймын. Ән орындалды сәтті. Ой, бәрекелді. Тек қана сәттілік. Үйде композитор тұр. Енді сахнадан көрейік сені тек қана. Осыдан кейін қалдырып кетпе. Рахмет. Ой, бәрекелді. А, рахмет. Көп-көп рахмет. Қай саланы таңдасаң да, үйдегілер сенімен мақтанып отыратындай дәрежеде болсын деген тілек білдіреміз. Құрмет қошеметпен ағамыздың қасына жайғасып. Олжас Испанов. Алхам. Қалайсыз, көңіл күйіңіз? Жақсы, көңіл күй. Мен байқайтын Ақбот, осы сен де байқайсың ба? Осы рэп айтатындар неге көңіл күй жоқ болып жүреді осы? Солай ғой. Қалай десек те барлығы ма? Иә, бәрі сондай ғой. Олар андай ішкі бір бірдеңе. Біреу ренжіп отқан, не күліп отқан білмейсің бар, бір сұрақ қойғы ұяласың өзің әрбірден соң ше. Мүмкін толғаныста жүретін шығарсың мен. Бәлкім, бәлкім. Мүмкін, мүмкін. Қандай әнмен келейін деп? Бүгін менің өзімнің әнім мен сөзіме жазылған ешкімге ұқсамайсың деген әнім бар. Барлық жерде миллионнан астам қаралым жинаған ән, көпшілікке ұнаған, сіздерге де ұнайды деген ойдамын. Айтып берейін. Ешкімге ұқсамайсың, саған ешкім ұқсамайды деген. Иә, дәл өзі. Да, ағам, сіз біліп отырсыз ба? Ой, айналайын, жаспыз ғой, білеміз. Болғанда Сәкен аға біліп тұрғаннан кейін. Сәкен аға білгеннен кейін. Болды. Онда айтты деп есептеңіздер, осымен біздер. Ал енді Сәкен аға білгеннен кейін. Керемет орындады. Тамаша. Енді дауыс берсек. Ал, олай болса сахнада Алхам. Ешкімге ұқсамайсың, саған ешкім ұқсамайды. Сен бөлек ғалам шарсың, ешкім сендей бола алмайды. Сенің әлемің басқа, басқалардан ерекшесің. Білесің бе, сен маған керексің. Сен маған керексің. Сен маған керексің. Сені де мені де тағы да
қолыңнан ұста, кетеміз бір кескін махаббат бағына. Қолыңды жайып сұрайсың әлі тәңірден түнім мен жалына. Біз бірге болуға тиіспіз бұл махаббаттың заңында. Саған ешкім ұқсамайды. Сен бөлік ғалам шығарсың, ешкім сендей болмайды. Сенің әлемің басқа, басқалардың ерекшесің. Білесің бе сен? Ешкімге ұқсамайсың, саған ешкім ұқсамайды. Сен бөлік ғалам шығарсың, ешкім сендей болмайды. Сенің әлемің басқа, басқалардың ерекшесің. Берілген дауыстың төмен жағын қарашы, мөлдіреп тұрған мына. Ондар деген. Алқам қалайсыз? Жақсы. Бәрі жақсы ма? Әдемі ма? Көңіл күйіңіз бәрі жақсы ғой? Күшті көңіл күйім. Сіз ба, өмірде де осылайсыз ба? Қандай? Осылай күлмей жүресіз ба? Күлетін жерде күлемін. Біреуге ренжіген жоқсыз ғой әйтеуір. Жоқ, жақсы бәрі. Аптасына өзің бір күлетін күндерің болады. Суббота воскресенье. Суббота воскресенье күледі екен тек. Суббота воскресенье өзі күліп алады екен. Енді қазір бізде 30 сарапшы бар. 30 сарапшыдан ойларын тіке шыға алмаймыз, біз кісі арқылы шығамыз. Сәкен ағамыз арқылы. Сәкен ағамыз арқылы шығамыз. Алқамды күлдіру үшін Нұрлан Испантпен оңаша қалдыру керек қой бір. Соңында Нұрлан аға шығатын сияқты, сүйрезіліп кетеді сияқты Нұрлан ағаның өзі. Күлмейді екен иә мына. Болмады деп. Иә, болмады деп. Тұрып кеттім деп тұратын сияқты содан кейін. Нұрлан ағаның өзі айтып кетеді сияқты. Бәрекелді. Жалпы осындай үлкен сахнаның өзін кіп кішкентай болып бір адамдар толтырып жібереді. Енді алқамнан осы дүниені байқадым. Әшейін өзі ғана айтатын ойын айтып жеткізе білген әнші, аранжировкасы да, өзінің орындауы да, өзінің бағыты да керемет. Енді Айман Нұразхан, ерекше көзқараспен қарап отырсыз. Қош келдік 5 жұлдыз мега жобасына. Барша қатысушыларға сәттілік тілеймін. Бағанан бері қарап отырмын, шынымен де бәрілерің бірінен бірің өткен, өте әдемі жастарсыңдар. Бүгін енді бауырымызға қарап отырсам, өзіндік әлемі бар, өзіндік айтар ойы бар, және де өзі автормын деп тұр ғой. Еркіндік жаңа сезіліп тұр, шынымен де атмосфера бізге бере алды. Сәттілік тілеймін. Сәл ғана бір образбен жұмыс істесе, мықты болар еді деп ойлаймын. Ана жақта Астана Қарғыбай келіп тұр. Шымкенттен. Біріншіден ерекше тембрін айтқым келеді, себебі есте қалады. Және де көп рэперлер байқасаңыздар, жалпы ритмге жақсы болады да, бірақ өлең айтшы деген кезде айта алмай тұрады да, а когда в речитативе есть опевание красивое, ол өте маңызды, өте әдемі естіледі. Бұндай өлеңдерде андай развитие не деген керек емес, потому что именно осы отрывоктары TikTok болсын не деп өтеді де, именно осы наплывпен алып кетеді де. Осындай өлеңдерің көп болсын, тек қана бектерден көрек. Мен айтып жіберейінші, Сәкен аға. Сымбат. Альхам, мен саған риза болып отырмын. Тембрің ән айтқанда әдемі екен, бірақ деген нәрсе болды менің ішімде. Мына жерде сахналық бір образ жасауыңыз керек еді. Шамалы би қойсаңыз да бір қыз бен жігітті билетіп деген сияқты бір жақсы бір дүние күттім мен, образ күттім. Негізі ойда болған, бірақ керек емес деп ойладым өзім. Бірақ енді кішкене сол бимен эффекті болар еді да, кішкене жақсы. Негізінде болған екен. Мен өзімнің ойым. Мен ана негізі бағаға сараң емес едім, мен жетіні қойған менмін. Оны қойған себебім мына екінші шығуыңда бір басқаша бағыттағы әнді күтіп едім. Дана мен шыққан кезде керемет рэпім болды, нең болды. Мен екінші сені бір басқа бір костюм шалбарда стильні болып шығып, басқа бағытта бір ән орындаса ғой деп күтіп едім. Бұл да соған рэп болып кетті да. Рэперлер бір киіммен жүре береді негізі. Негізі, иә, образ ғой, образың бәрі оған келу керек. Тек қана сөзбен емес, өзің немен емес, өзіңнің шоуымен сен запомниться, өзің алдыңа сахна шығасың. Жеңіс хан бағадан бері киімдеріне тиістің, енді киімге тиіспей. Сол бір отырымда осы бағдарлама тиіспей отырымда содан деп. Сол алқамға қошемет тұрып қойыңыздар, орындарды жайғастырайық. Тамаша.
Енді тәлімгері Айша ханым, балғыз, сізге микрофон ұсынамыз. Қандай ән орындаймыз? Өзімнің әнім, өзім жайлы ән айтқым келеді. Не себеп болды? Өзімнің өмірім туралы. Өзіңіздің өміріңіз туралы? Әні... Тамаша? Әні өзіңіздікі? Әні өзіңіздікі. Сөзі? Сөзі де өзімдікі. Орындайтын? Өзім. Тамаша. Әні өзіңіздікі, сөзі өзіңіздікі, орындайтын да өзі. Балқыз сахнада. Жүмбеді оны бір күш, жәбеді күш, жүмбеді күш. Ол қыз, сені ойлайды ма, сені сүйеді ме, деп қиялма, тек жолама. Бірақ сүйесің, сүйесің қызды, ойлайсың, ойлайсың. Себебін сұрама, сұрама мені. Жүрегі ол қыз, ол қыз, ол қыздың. Себебін сұрама, сұрама мені. Жүрегі ол қыз, ол қыз, ол қыздың. Мұз Тамаша, өте керемет, маған ұнады, әніңіз өте тамаша екен. Бірақ енді бұл жерде мен бәрі маған ұнай береді. Сарапшыларымыз бар, өзіңіз білесіз. Сәкен аға. Ал енді пікір айтатын азамат-азаматшылар, қол көтерсеңіздер болады. Разрешите мне сказать? Даян. Мне очень понравилось выступление Балқыз. Можно еще, мне кажется, сказать медовый поцелуй, да? Балқыз. Мне кажется, была градация в развитии, в плане динамики. Можно было услышать, как вот шепот был, да, субтон, были фрай, да, были и развитие, была и кульминация, была такая эмоциональная часть, была очень нежная часть, ласковость. То есть разные оттенки в голосе были проявлены, и мне кажется, в этой песне она смогла показать весь свой голос, свой тембр и все свои возможности. И еще, к слову, нужно сказать, что в нашем менталитете не принято быть такой дерзкой, а она это как-то очень красиво завуалированно показала, вроде очень ласковая, нежная, но при этом очень смелая, дерзкая и такая, как кошечка прошлась, вот так вот, такую восьмерочку сделала на сцене. Это очень красиво, это очень смело. Я тебе желаю успехов. Рахмет, рахмет. Бәрекелді, прекрасно, прекрасно. Бәрекелді, я. Өз пікірімді білдіріп жүрсен. Қарындасымыздың сахнада өнер көрсету керемет, тәжірибесі бар екені көрініп тұр. Өзін-өзін еркін ұстауы сахнада, және де көрерменмен керемет қарым-қатынасы көрініп тұр. Менше бұдан да керемет ән болса, сіздің жұлдызыңызды одан әрі жағады, деп білем. Айт жүрсен болан ма? Әніңіз керемет. Таласым жоқ. Сұлылығыңыз өзіңізге тән. Күшті. Бірақ
осы кейінгі жастар негізінде біз сөзді өзіміз жаза саламыз деген бір түсінікті қалыптастырып алды да. Менің өз басым ештеңе түсінген жоқпын айтқаныңыздан. Әр жерден бір жұлмалап жатсыз да, енді өміріңізде болған нәрселерді айтып жатқан шығарсыз. Бірақ бір әңгімені толық аяқтап жатқан жоқсыз да. Алдыңғы бағдарламада бір әпкеміз айтып қалды, бір сарапшы. Осы қазіргі жастардың осы стилі осындай болып барады, өздеріне бір жата қалады, бір жарасады деп. Ол жата қалмай, жараспай, жаңа мына алқам айтып отыр ғой. Әп әдемі қазіргі заманауи, бірақ әңгімесі түсінікті, не айтып жатқаны белгілі. Соны қазақ тілін бұрмалап бір жерге бір таптамай қойыңыздаршы өтініш. Алтыным ау, сол балғыз десе балғыз жымиып, сындарым көтеріп тыңдап тұр. Рахмет алтыным сол. Иә, ол қабылдай білуде үлкен сауаттылық. Рахмет, рахмет. Мен бір айтсам болады ма, қызбалар ретінде балқызға. Енді балқыз, сені бұйырса осы жобадан кейін үлкен сахнада күтеміз. Өткені мен енді өзім қызбалар ретінде айтайын, тойға барсақ, концертке барсақ, өңке ұлдар бізде қазір енді хитават етіп отқан барлығы. Сондықтан сені күтемін бұйырса, кел міндетті түрде қатарымызға қосыл. Харизма бар, мүсін әдемі. Барлығы сенде күшті екен, пластикаң бар екен, мен қанша биге қатыссам да, но сен сияқты бүйтіп жасай алмаймын, шынымды айтайын, мен маған ұнады, сызылып тұрған қыз бала ретінде мен кәдімгідей балқып отырмын мына жерде. Тек қана сол репертуар, әдемі репертуар болса, әдемі ән болса, дикцияң шамалы дұрыс болса болды. Міне композиторлар отыр ғой ортамызда. Өте керемет, өте тамаша. Ал бізді хат жазып тұр деп таң қалдырып, көрерменді сағындырған әнмен жүрегін баурап алған, жүрегін жаулап алған Біржан Шалқар дара шапқан кезде қандай ән айтады? Төлеген Мұхамеджанов ағамыздың әніне жазылған, Шөмішбай Сәриев ағамыздың сөзіне жазылған, барлықтарыңыз сағынған Аққу арман деген әнді орындап. Ой, бәрекелді. Енді мен Аққу арман, Біржан Шалқар. Және де айта келетін нәрсе, өзім жаныма аққуымды бірге ала келдім. Ооо! Мінекей. Бағасын өздеріңіз бересіздер. Бәрекелді. Осы рет 5 жылдыз сахнасында Біржан, құрметті қонақтар. Біржан, Шалқар және Аққу. Yeah.
Шалқар және Аққу. Тамаша, Біржан, құттықтаймыз, осы 95-ке шықтың. Өте керемет, қандай тамаша, мен енді қамшыны мен де әсер алдым. Ал, Сәкен аға? Осындай әндерің көп болай берсін, ретро әндерді жарыққа шығарып жаңғырта беріңдер. Үйткені осы орта буын, біздер бұл әндерді шырқадық, Музарт шырқады. Бізден кейінгі буын арғырай осы эстафетаны жалғастырып, кейінгі ұрпаққа да осы әндер, әдем әндерді жеткізсе екен деген тілек қой менің. Сол себепті осындай әндерді әжеңнің арқасында, анаңның арқасында сол әлдилеп өсірсе де осы әндерді бесік жыр ретінде шырқаса да сенің құлағыңа, жүрегіңе жеткізгеніне мен қуанып отырмын, ризашылығын білдіріп отырмын. Ары қарай енді сарапшылардың да кім айтқысы келеді? Бейбіткүл. Бір ауыз сөз айтайын, Біржанның әндерінің орындауындағы иірімдерінде Ботаның мамасының әдемі бір сондай жүректі бір бітіп бір келіп түртіп аялап, Бибажар анамыздың да қолтаңбасы бар. Сондай таңбалар бар, иә, байқадыңыздар ма? Сондықтан енді атадан жалғасып келе жатқан бұл дәстүр деп ойлаймын. Мен Біржанның жұлдызы жансын деп айтып келе жатқаныма енді қанша жыл болды, осы жасына дейін айтып келе жатырмын. Жұлдызың жансын, жарығым. Өте керемет тамаша. Көп рахмет. Бағана қаншама пікірлер айтып жатыр, ән олай болу керек, былай болу керек, құрылымы, қайырмасы деп. Міне, нағыз есті әнді тыңдап отырмыз. Осындай әнді алып келген Біржанға рахметімізді айтамыз. Жаңа лириканың қаншайымына айналған біздің жаңа Бибажар анамыз бар. Ақбота Керімбекова деп отырмыз. Ұстаздарың өзің қасыңда, сен ең бақытты әншісің деп ойлаймын. Сондықтан да жұлдызың жана берсін, осындай есті әндерді жастарымыз жалғастыра берсін деп. Рахмет. Үміт Медеуова, Қызылордадан келген қонағымыз. Енді тағы да Дәулет алып қосарың бар ма? Бағана бірінші орындауда барлық назарымыз Асқар ағаға ауып кетіп, біз Біржан сәл көрінбей қыған еді. Енді міне екінші осы жеке орындауда өзінің толық мүмкіндігі ашылған таза кристалды даусын естіп отырмыз. Ән жалпы сәтті таңдалған. Жарайсың. Ой, бәрекелді. Тамаша, рахмет көп-көп. Біржан, сәттілік тілейміз, төрлетіңіз. Сізге де рахмет. Ал енді құрметті көрермендер, екінші кезеңді қорытындылаймыз. Екінші кезең бойынша ұпай сандары. Экранға назар аударамыз. Қайсар Қуаныш 8.97 ұпай. Олжас Испанов 8.53 ұпай. Алхан 9.4 ұпай. Балғыз 8.57 ұпай. Және Біржан Шалқар 9.9 ұпай. Ал енді қазір жалпы ұпай сандарына кезек береміз. Жалпы ұпай сандар айтылғаннан кейін бүгінгі бағдарламада, бүгінгі сайыста жеңіске жеткен талапкер гранд финалда өнер көрсететін болады. Және оған бүкіл Қазақстан болып дауыс беретін боламыз. Ендіше екі кезеңнің қорытындысын білетін боламыз. Барлығымыз ортадағы экранға назар аударайық. Жеңімпаз Біржан Шалқар! Құрмет, қошемет! Және тәлімгері Асқар Жүнстеков! Қошемет, қошемет, қошемет! Бүгінгі 5 жұлдыз бағдарламасының жеңімпазы Біржан Шалқар және оның тәлімгері Асқар Жүнстеков. Қымбатты көрермендер, хабар арнасында 5 жұлдыз мега жобасы осымен тәмәм. Келесі аптада кездескенше жаңа жұлдыздарды бірге жағайық. Ал дәл қазір сахна төрінде бүгінгі күннің үздігі Біржан Шалқар. Құрмет, қошемет. Аққу көгімнің көркі, айда көліңнің көркі, сұлу өмірдің көркі, сен деп білемін, сен деп жүрегім. Саған тең едім жаным, сен едің жаным, аққуым.
тігімеді шалқар шаттығым мені кездескен кезде жүздескен көзбе аңсап күл ұшқым келді бірге ұшқым келді жүзер көлің барғанда